Наурыз айында басталған су тасқыны әлі де толастар емес. Қарағанды мен Павлодар облыстарында басталған тасқын енді Ақмола мен Ақтөбеге жетті. Су басу қаупі бар аймақтар алғашында ескертілгенмен, кей өңірлерде тіпті тосыннан болып жатты. Бұл Павлодардағы жағдай, Қызылсу шойын жолдағы қатынасты бір сәтке қиындатып, тасқын рельстерді бұзып кеткен еді. Соның салдарынан жүздеген жолаушы діттеген жеріне жете алмай әбден әбігерге түсті. Павлодардағы тасқынға Қарағанды қосылды. Бұл жақта жағдай күрделі. Алапат тасқын күре жолды шайып кетіп, бірнеше көлікті ағызып әкетті. Су тасқынның салдарынан қайғылы жағдай орын алды. Соңғысы Қарқаралы ауданының Нүркен Әбдіров атындағы ауылында екі ағайындыны Қопа өзенінің ағысы алып кеткен болатын. Үкімет су тасқынын алдын алуға қатысты жедел жиын өткізді. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев қауіпті деген аймақтарды аралап, мән-жайды дер кезінде анықтауды тапсырды. Ішкі істер министрлігі жедел іске кірісіп, қауіпті аймақтардағы бірнеше күре жолдарды жауып, сақтық шараларын жасады. Апат айтып келмейді, бірақ ескертеді, бұл өткен аптадағы Қостанайда болған жағдай. Саяжай аумағында орналасқан бірнеше үйді су басып, тұрғындардың құтқарушылар көмегіне жүгінуіне тура келді. Оқиға орнына жедел жеткен төтенше жағдайлар қызметкерлері адамдарды қайықпен қауіпсіз жерге жеткізген. Ночью начала прибывать вода. И очень много, быстро начала прибывать. Мы еле успели убежать. Су түнде келді, өте көп және жылдам келді. Сыртқа әреңдегенде шығып үлгердік. Ал көршілер құтқарушылар жеткенше шатырға шығып жан сақтады. Үй ішіндегі су дізеге дейін жетті. Дүние мүліктің бәрі жарамсыз күйге түсті. Енді оны лақтырып тастағаннан басқа амал жоқ. Ақмола облысында су басу қаупі бар делінген бірнеше аймақ тіркелген. Соның бірі мына біз тұрған Оразақ ауылы. Өздеріңіз көріп тұрғандай сәуір айының бел ортасы келсе де мұнда әлі де қар жатыр. Дегенмен ауыл тұрғындары қыс бойы техниканың көмегімен қарды көшенің, яғни ауылдың шетіне дейін шығарып тастаған. Ауыл тұрғындарының айтуынша бұл қар ешқандай қауіп төндірмейді. Нұра өзенінің деңгейі көтеріліп, суы арнасынан асады дегенді естіген Оразақ ауылының тұрғындарында үрей бар. Ол да бекер емес. Өйткені екі жыл бұрын бұл ауылды топан су басып, біраз әбігерге түсірген еді. Дегенмен сол бір апаттан соң бір емес екі бөгет жасалыпты. Қазір Нұра өзеніндегі ерімей жатқан мұздарды мамандар арнайы жарылғыштың көмегімен ерітуде. Сондай-ақ Астана Қорғалжын тасжолына кезекшілік қойылған. Өйткені мына еріген қар суы күре жолды шайып кетуі әбден мүмкін. Ешқандай қорқатын дәнеңі жоқ. Оған біз өзі дайынбыз. Өйткені міне қазір 500-ге тарта қапшық дайындап қойдық. Мынау қазір алдын ала мақсатында одан кейін міне дамбымыз бар. Жаңа Бірлік ауылына да барып келдім. Сондай сөздер болғаннан кейін әлі су жайылып, ақырын жайылып жатыр. Негізі су бұрынғыдай емес, ақырын келіп жатыр, ақырын жүріп жатыр. Сондықтан мынау сосын Сабындыдағы барлық шлюз ашық тұр. Сабындыға кететін жолда. Сосын мынау төтенше жағдайлар несі өздері келіп, арнайы келіп, мынау не жасады, жарылыс жасады. Мұз жүрмейтін жерлерде бұрылыстарға жарылыс жасап, күнде бақылауда қарап отыр. Оразақта жағдай тұрақты болғанмен Қарағанды облысында қауіп басым. Қазіргі уақытта Самарқан су қоймасына су биыл жылдағыдан көп құйылған. Осыған байланысты бүгінгі күні Самарқан су қоймасынан артық суды ағызу басталды. Ал бұл видеоларды жолаушылар түсірген. Көктас, Егіндібұлақ аймағындағы тас жолдарда су шайып кетті. Самарқан су қоймасынан су ағызу көлемінің ұлғаюы салдарынан Шикалов ауылындағы 48 үйді 70 ауланы су басты. 137 адам көшірілді. 66 мал қауіпсіз жерге жеткізілді. Садовой ауылында 21 үй, 31 ауданды су басып, 308 адам эвакуацияланды. 1065 мал қауіпсіз жерге жеткізілген. Қазір Қарағанды облысында су тасқынына қарсы шараларға 600-ге жуық адам, 100-ден бірлік техника жұмылдырылды. Тіпті ағын судың жойқын болған сонша ірі қараларды су ағызып әкетті. Апта бұрын Павлодар облысындағы Боқтырма мен Шүлбі су қоймаларынан су жіберіле бастады. 24 күнге жалғасатын бұл кезеңде Ертісті шағалай қонған етектегі елді мекендер әбден әбігерге түсті. Шығыстағы екі су қоймасынан биыл 6,180 текше шақырым көлемінде су босатылады. Ертіс өзені арнасынан асқан кезде Павлодар облысындағы шабындық алқаптар 90%-ға дейін суға толады. Мамандар судың жайылымын қадағалап сараптама жасап отыру үшін Ертіс өзенін жағалай 14 гидрологиялық бекет орнатты. Қауіпті учаскелер бар. Бұл туралы біз әкімдіктерге өзінің ақпаратын бергенбіз. Әр әкімдікке
әр региональный ЧС-тің службаларына ақпарат бердік. Осындай су босатылады, осындай көлемде келеді деп тиісті шаралар қабылдайтынын сондай ақпарат бердік біз. Сондай-ақ тасқын суға байланысты Ақтөбе қаласында төтенше жағдай жарияланды. Әсіресе қала маңындағы саяжай тұрғындары қиналуда. Елек, Жіңішке өзендерінің сағасында отырған жұрт көшіріліп жатыр. Соңғы деректер бойынша саяжайдағы 579 үйді су басып, бесеуі қираған. Құтқарушылар мыңнан астам тұрғынды қауіпсіз аймаққа алып шыққан. Барар жерлері шоқтар арнайы пункттерге жеткізілуде. Онда үш мезгілі ыстық тамақ пен жатын орындар ұйымдастырылған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті бүгін судың беті біршама түсті деп отыр. Дегенмен жағдай әлі бақылауда болады. Құтқару жұмыстарына жергілікті полиция өкілдері де жұмылдырылған. Олар ұрлық қарлық болмау үшін саяжайлардағы үй маңын күзетеді. Төтенше жағдай жарияланғаннан кейін төтенше жағдайдың салдары бәрі жойылып біткенге дейін төтенше жағдай алынып тасталмайды. Неге? Себебі көп көрсетілетін халыққа көмектер бар. Одан кейін басқа жаңағы материалдық техникалық жұмыстар жасалады. Соның нәтижесінде заңмен қарастырылған төтенше жағдайдың салдарын жойғаннан кейін ғана төтенше жағдай алынып тасталмайды. Бұл жағдай Ғабит Мүсірепов ауданында тіркеліп отыр. Ерген қар суының ағысы қатты болғаны сонша күре жолды бұзып өткен. Мына көріністерде жергілікті тұрғындар бейне жазбаларға түсіріп әлеуметтік желілерге жүктеген. Ал төтенше жағдайлар қызметі солтүстік қазақстандықтарды Көкшетау Рузаевка трассасының жабылуы туралы хабарлама жіберіп ескертуде. Нұра өзені тасса бірнеше елді мекендерді су басады. Соның бірі Астанадан 15 шақырым жерде орналасқан Қажымқан ауылы. Қазірдің өзінде қар суы мен өзен суы бірнеше үйлердің ауласына жеткен. Жағдайды ести сала біздің түсірілім топ осы ауылға жетті. 20 метр міне тау болып тұр. Көріп тұрсыздар ғой. Сол су бәрі міне үйлерге дейін кіріп, көшеге дейін кіріп, саз болып жүре алмай жүрміз біз халық. Бітті міне детсадқа балалар бара алмайды. Школға балаларымыз бара алмайды тоже. Жүрген бәрі саз болып. Қажымқан ауылының тұрғындары мына бөгетті қолдан жасапты. Дегенмен қауіп сейілмей тұр. Ауыл шетіндегі 10 шақты үйдің тұрғындары тізеге дейін көтерілген судың кесірінен тіпті өз үйлеріне кіретін жол таппай отыр. Ал бұл Қажымқан ауылындағы жағдай. Мұнда өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай аяққа мынадай аяқ киім кимесеңіздер жүру мүмкін емес. Бұл көшеде қазір бірнеше үйлер орналасқан. Бұл үйлерді су басып әлі қанша уақыт су басып жататынын ешкім дөп басып айта алмайды. Егер есіл таситын болса, тіпті қауіп бұдан да жоғары дейді ауыл тұрғындары. Ақтөбеден бөлек Ақмола облысында да төтенше жағдай жарияланды. Төтенше жағдайлар департаменті мәліметі бойынша кеше кешкі сағат 20:00 шамасында Жабай өзен бойлай салынған су бөгетін үш жерден Ремен зауыты Иброева көшесі маңында ағын су бұзып өткен. Осының салдарынан қауіпті аумақта орналасқан 206 тұрғын үйді су басып, 451 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Сонымен қатар нөмірі 1-ші мектепте су басып қалған, әзірге шапа шеккен адамдар жоқ. Қазіргі кезде құтқару жұмыстары жалғасуда. Біздің арнаның түсірілім тобы Жабайдағы жағдайды естігеннен кейін бірден Атбасар елді мекеніне атбасын бұрдық. Мұнда келген себебіміз 16 сәуір күні таңғы 6-да бөгетті үш жерден тесіп кеткен Жабай өзеніндегі жағдайды көріп тұрсыздар. Қазір су 6 метрге дейін көтерілген. Сондай-ақ бұл су өзен Калутон екеуі қосылып Есілге барады екен. Сондай-ақ өңірдегі екі қабатты үйлердің астыңғы бірінші қабатын толықтай су басып кеткен. Қазір сол елді мекендегі адамдарды қауіпсіз жерге көшірілу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір Атбасарда жағдай тұрақты. Күні кеше 6 метрден асқан судың беті қайтып 4,5 метрге дейін түскен. Дегенмен тұрғындар су тағы көтеріледі деп қауіптеніп отыр. Мына бізге салып берген міне дамбысы міне. Мына салып берген дамбыдан ешқандай көмек жоқ. Құлап жатыр, су шайып кетті. Бұны ана облыс әкімі Кулагин мырза бізге айтқан міне, мына дамбы енді сендерге мінекі бәле жылға жетеді деп. Жеткен түгі мынау міне бір тасыған судың несін ұстай алмайды. Міне осы мына дамбының кесірінен міне үйлердің бәрінде міне етілген су тасыған суды жолын жауып енді мінекей мына су кете алмай тұр. Қайта мынау қаланың ішіне сыртқа өзенге қарай ағып жатыр мінекей.
Атбасардагы бөгөт салуучуларга катышты кылмыштык иш козголду. Соган сайкес тийиштүү мамандар текшерүү жумуштарын баштап кетти. Накты айтканда өткөн жылы караш айында тургузулган 15 чакырымдык бөгөткө жергиликтүү бюджеттен 200 миллион теңге бөлүнгөн. Ситуация мониторится. Бүгүнкү жыйында ички иштер министри бөгөткө катышты текшерүү жумуштарын жүргүзүүдү тапшырды. Натыйжеси толугу менен иш каралып биткен соң жарыяланатын болады. Жалпы Жабай өзени боюнча суунун деңгээи 5-6 метрге дейин жетип отур. Атбасардагы бөгөт мындай мөлчөрдөгү сууга арналып салынбаган. Айта кетейин, быйыл өкмөт элдеги суу менен катар жекеменчикке тиешелүү 26 бөгөттү текшерүүгө тапшырма берип отур. Кез келген суу басуу коопунун алдын алат деген бөгөт жойкун тасқынга шыдамай эргеси сөгүлүп кетти. Салдарынан 300ге жуук үйдү басып, 1300ден адам коопсуз жерге көчүрүлген. Кезинде осы Атбасардын тургундары мына алдымыздагы үлкен бөгөттү салууда облыс акимдигине өз уәждерин жеткизген, бирок сол бөгөт әлсиз салынган. Мине Жабайдагы суу бир мезетте агып кеткенде бөгөттө эч кандай тоскоол боло алмат. Жагдай осындай болуп отур. Кала тургундары өздөрүнө кажеттүү азык-түлүктү арнайы көрүп тургандарыңыздай кайыктын көмөгү менен жеткизүүгө мажбур. Батыс Казакстан облусунда азырге жагдай бир калыпта. Облус акими Алтай Көлгүнөп суу басуу кауп бар делинген аймакты түгүшак менен аралап көрдү. Кандай да бир кауп байкалса, карсы туратын күчтү жумулдурууга даяр экендиктерин жеткизди. Павлодардагы күрө жол калпына келтирилгени менен Астана Көкшетау трассасы, Караганды Астана таш жолдору бүлүнгөн. Азыр суу тасканы биткенше шыгынды эсептөө мүмкүн болмой турат. Республика маңызы бар жол болсун, облыс маңызы бар жол болсун. Бизде биздин Казавтожол, Казахавтодор, Казахстан темир жолу баары дайын. Демек эн суу шаймайды го, темир жол. Биз оган дайындалып отуруп, бирок ал арай калай болот күнү. Ички иштер министрлиги суу тасканынын алдын алуу чаралары үчүн жергиликтүү бюджеттерге 10 миллиард теңге каржы бөлүнөтүнүн жеткизди. Будан бөлөк акимдер сураткан жагдайда өкмөт резервинин кошумча каражат карастырылуу мүмкүн. Сондай ак топан суудан зардап чеккендерге жәрдемақы төленет. Солтүстік Қазақстан облысында инфрақұрылымды қалпына келтіруге 1 миллиард 300 миллион теңге бөлінген. Әзірге еліміздегі барлық өңірдегі қауіп сейілмейінше шығын көлемі де белгісіз болып отыр.